Қайырлы кеш көрермен, ТВ-6 телеарнасында Шарайна жаңалықтары, студияда Айдахметбек. Біздің қала аумағында екінші апта қатарынан коронавирустық инфекция мен сырқаттанушылықтың өсуі байқалады. Облыс бойынша COVID-19 індетінің 55 жаңа жағдай тіркелді. Оның 21-і Семей қаласында, 15-і Өскеменде. Сондай-ақ еліміздің 8 өңірі әлі де қызыл аймақта. Олар Нұр-Сұлтан қаласы, Алматы, Атырау, Ақтөбе, Ақмола, Алматы, Батыс Қазақстан және Қарағанды облыстары. Шығыс өңірлік қолбасшылық әскерлері қолбасшысының басқарма штабында Ливандағы Біріккен ұлттар ұйымы уақытша күштері құрамында миссияны орындаған 4-ші жиындық бітімгершілік ротасының әскери қызметшілеріне құрмет көрсетілді. Әскер қолбасшысы генерал-майор Асан Жүсіпов атап өткендей, біздің әскери қызметшілеріміз отанымыздан жырақта жүріп, қазақстандық армияны шетелде таныстыра отырып, оларға жүктелген міндеттерді адал орындады. Ол әскерилерге алғысын білдіріп, алғыс хаттар мен бағалы сыйлықтар табыс етті. 2020 жылдың 7-ші қаңтарынан бастап, біз ағылшын тілін және де дене даярлығымызды шыңдап, және де өзіңізге жүктелген бітімгершілік курсын толығымен меңгеріп, Ливан мемлекетіне аттандық. Және Ливан мемлекетінде өзімізге қойылған міндеттерді толығымен атқарып, қазіргі таңда өз мемлекетімізге оралдық. Қазіргі таңда өзіміздің қызметімізге кірістік. Біздің әскери қызметшілеріміз Ливандағы үнді бітімгершілік батальонының құрамында болғандығын, онда миссия аясында өздеріне қойылған міндеттерді адал орындағандығын атап өтеміз. Аида Ахметбек, Сұңқар Толымхан, Семей гарнизоны баспасөз қызметінің қолдауымен. Бүгін қалалық мәслихаттың кезектен тыс 7-ші сессиясы өтті. Күн тәртібіндегі мәселелердің бірі Семей қаласының бюджетіне өзгерістер енгізу. Олардың ішінде атап айтқанда қаланың автобус маршруттарын субсидиялау пункті болды. Семей бас жауапкершілігі шектеулі серіктестігі кәсіпорны қиын кезеңді бастан кешуде. Автобус паркінің 700-дей қызметкерлеріне шалақы кешіктіріліп беріледі. Түрлі әлеуметтік аударымдар жасалмайды. Осы позициялар бойынша борыштардың жалпы сомасы шамамен 170 миллион теңгені құрады. Сондай-ақ кәсіпорын бюджетке салық міндеттемелерін лизингтік несие бойынша келісімдерді орындамайды. Автопарктердің шығындарын субсидиялауға қалалық бюджеттен қаражат бөлу үшін депутаттардың шешімі қажет болды. Депутат Игорь Карпенко біздің тілшімізге берген сұхбатында сессия резонанстық мәселелердің бірі автобус парктерінің өздеріне емес нақты әлеуметтік маңызды бағыттарды субсидиялауды қарастырғандығын атап өтті. Депутаттық комиссия оларға 38 бағытты жатқызды. Оларға 500 миллион теңге бөлінеді. Алдағы уақытта мәселелер заңда белгіленген тәртіппен шешілетін болады. Естеріңізге сала кетейік, бұл қаражатты көлік қызметкерлері субсидия беру тәртібіне сәйкес тасымалдау фактісі бойынша ғана алады. Автопарк алдымен барлық деректерді ұсынуы керек, және әр айдың 15-інде жолаушыларға қызмет көрсету кезінде келтірілген шығындарды растауы керек. Аида Ахметбек, Дәулет Қазенов, Сұңқар Толымхан, ТВ-6 телеарнасы. Семейде коронавирустық инфекцияға қарсы ерікті түрдегі вакцинация жалғасуда. Бүгін құқық қорғау органдары қызметкерлерінің арасында егу науқаны басталды. Бастапқы кезеңде жұқпалы аурулар ауруханаларының, жедел медициналық жәрдемнің, реанимацияның және басқа да денсаулық сақтау мекемелерінің медицина қызметкерлері вакцинациямен қамтылды. Енді екінші кезең жүріп жатыр. Вакцинацияланғандардың қалыптастырылған тізімі бойынша 32 полицей бүгін өз еркімен егілді. Ертең тағы 60 қызметкер иммундаудан өтпек. Кейбіреулері тіпті бүкіл отбасымен екпе алуды шешкен. Бүгін 2001 жылдың 8 сәуір күні Семей қаласында коронавирус індетіне қарсы бірыңғай екпе жұмыстары басталуына байланысты Семей қаласы полиция басқармасының қызметкерлері жиналып келіп, осы індетке қарсы екпелерін қабылдап алды. Бұл қазіргі күннің талабы. Біз өзіміз қаласақ та, қаламасақ та мына COVID-19 деген коронавирус індеті ары қарай адамзатпен бірге жүретін ауру індет. Сондықтан осы аурудың алдын алуға байланысты, алдын алу үшін өзіміздің жақын туыстарымызды, әкешілерімізді, балашағаларымызды аман есен алып қалуымыз үшін өзіміз осы індетке қарсы екпе алуға шақырамын бәрлеріңізді. Біз
өзіміз қабылдадық, және жеке құрам қабылдады. Бүгін бірінші күні 32 адам, ертең 60 адам бізде есепте тұр. Осында тізімде аламыз деген. Бірақ қазіргі күні бізде Семей полиция басқармасының барлық қызметкерлері аламыз деп өздері білдіріп отыр, тілек білдіріп отыр. Ерікті түрде бәрі. Өздері түсініп, түсініспеншілікпен қарап, кейбір қызметкерлер өздерінің семьясымен келіп аламыз деп айтып отыр. Сондықтан бәрлеріңізді осы індетке қарсы екпе алуға шақырамын. Мен бүгінгі уақытта вакцина алдық. Қазіргі уақытта өзімді жақсы сезініп тұрмын. Ешқандай әлсіздік, ешқандай неме жоқ. Енді оны өзіміз үшін, өзіміздің қауіпсіздігіміз үшін қазіргі таңда алып отырмыз. Ешқандай енді дәрігерлердің айтысына қарағанда үш күннің ішінде әлсіздік пайда болуы мүмкін, температура пайда болуы мүмкін деген сияқты. Ондай жағдайда өзінің учаскелік дәрігерлеріне айту керек үш күннің ішінде дейді. Айта кетейік, егер қарсы көрсетілімдер болмаса, қала тұрғындарының барлығы өз еркімен вакцинациядан өте алады. После повторного заражения заболевания. Барлық анализге байланысты. Егер анализде аллергия болса, немесе әйел азаматша жүктілікті жоспарласа, иммундаудан өтуге болмайды. Және 18 жасқа дейінгі жасөспірімдерде вакцина қоюға кеңес берілмейді. Егер вакцинациялаудан өтуге ниет білдірушілер болса, онда олар келіп вакцинациялай алады. Бірақ алдын ала учаскелік дәрігердің қарауынан өтуі тиіс. Себебі әр азаматтың, яғни тіркелген пациенттің денсаулығын учаскелік дәрігер жақсы білуі тиіс. На данный момент у нас мамандар вакцинация елдегі індеттің таралуын бәсеңдетуге ықпал етеді дейді. Дәрігерлер атап өткендей, екі компонентті Спутник ұзақ және сенімді қорғаныс береді. Аида Ахметбек, Төлет Қазинов, Сұңқар Толымхан, ТВК 6 телеарнасы. Семейдің Глинка көшесіндегі кесілген ағаштардың салдарынан қоғам арасында дау туғанына бірталай уақыт өтті. Дегенмен халықтық резонанс бұл тақырыпқа қайта оралуымызға түрткі болды. Экологиялық тұрғысынан нашар көшеде әр ағаш атауы қала тұрғындарының есебінде. Расыменен, егер өсімдіктер неғұрлым көп болған сайын, цемент зауытынан ауа арқылы шығатын көк түтінмен шаң тозаңды өсімдіктер өзіне сіңіреді. Сәйкесінше тұрғындардың денсаулығына төнген қауіптің мөлшері азаяды. Естеріңізге сала кетейік, өткен жылдың 22 маусымында Семей әкімдігі Глинка көшесіндегі бөлініс жолағын алып, онда өсіп тұрған ағашты отауға кірісті. Қаланың экологиясы ең лас саналатын бұл шағын ауданында 170-те ағаш өсіп тұрған, соның біразы кесілді. Бұл жергілікті тұрғындардың ашуына тиген, ал бүгінгі күні жоспарланған түптерді отырғызу жұмыстарына байланысты қандай шаралар атқарылды деген сұрақты жауапты мамандарға жолдайтын кез келген сияқты. 2020 жылы Гордострой Семей Глинки көшесінде орта ремонт жасады. Көшен кеңейткендіктен 170 тоғайды кесу керек болды. Сол кесілген 170 тоғайдың орнына 10 есе ғып 1700 тоғай егілді. Енді алмен сол түгел жоспар бойынша 1700 тоғайды жаңағы цементный поселкке салу керек болғамыз, бірақ әр көше, барлық көшелерге коммуникациялары бар жерлер болды. Салу мүмкіндік болмады, оны көшелерге салуға. Сондықтан басқа көшелерге де қала бойынша, жаңағы сол жақ жағалау бойынша салдық қалған тоғайлар. Жаңағыдай салынған көшелер бұл бірінші Карменова көшеден бастадық. Жаңағы Глинки көшенің өзінен де салдық. Промышленный көшесі бар, физкультурный көшесі бар, Биборанбай көшесі. Содан кейін жаңа сол жақ жағалаудағы развязка дейміз, мешіттің маңайына салдық. Волгоградский көшесі бар, және аэропорттың маңайында салдық. Сарапшылардың пікірінше өсіп тұрған жасыл желектерге метал тақтайшамен қашан және кім отырғызғаны жайлы ақпарат ілініп тұруы тиіс. Және реттік нөмірдің орнатылуы да әсте кедергі келтірмейді. Сол уақытта ғана Семейдің жасыл кітабына төнер қауіптің алдын аламыз дейді. Аида Ахметбек, Нұрлан Оразалин, Сұңқар Толымхан, ТВК 6 телеарнасы.
Бірнеше зейнеткерлер жүзекі нөміріне белгісіз ер адам барақшаларын алып кеткендігі туралы шағым түсірген. Қарттардың сеніміне кіру үшін Қаскүнем өзін коммуналды қызметкер ретінде таныстырған. Домофон постучал, я открыла. Домофонға біреу хабарласты. Домофон есігін аштым. Оны әлеуметтік қызметкер екен деп ойладым. Ер адам өзінің су арнасынан екендігін, есептеуіштегі пломбалардың жоқтығын айтты. Мен өзімде мұндай қаражаттың жоқ екендігін түсіндірдім. Әмиянымда ақша жатқан. Міне осылар ғана деп көрсетіп, ақшамды ішінен алып шықтым. Әйтеуір қолымдағыны тартып алып кетті. Подозреваемый специально. Күдікті қарт адамдар тұратын пәтерлерге арнайы кірген, өзін коммуналды қызметкер ретінде таныстырған. Есептегіштерді ауыстыруды сылтау етіп, жәбірленушілердің қаражатын иемденді. Сондай-ақ қылмыскер пәтер иелерінің күмәнін көріп, әмияндарын қолдарына жұлып алып, оқиға орнынан қашып кеткен жағдайлар болды. Өткізілген іс-шаралар нәтижесінде полицейлер аталған күдіктіні анықтап, қолға түсірді. Ол 35 жастағы Алматы облысының тұрғыны болып шықты. Қазір ол соттың санкциясымен қамауға алынды. Оның қылмыстық әрекеттерінен зардап шеккендердің барлығынан жақын маңдағы полиция бөліміне немесе жүзек арнасына өтініш білдіруді сұраймыз. Полиция, либо на канал 102. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмәм. Бүгінгі және өзге де шығарылымдар арнамыздың ғаламтордағы ресми сайттарында. Жақындарымызға жанашыр болайық. Аман сау болыңыздар.